таныстырған жоқ. Ал журналистермен өткізген оның бүгінгі кездесуі алғашқыда соңғыда болу мүмкін. Өйткені үміткер Бәзілбаев өз кандидатурасын қайтып алатындығын мәлімдеді. Үміткердің өз кандидатурасын ұсынуы қалай тез болса, қайтуы да жылдан болды. Асығыс жасалған мәлімдемеден түсінгеніміз Бәзілбаевтың есептеуінше, ол президенттікке лайық бірден бір кандидат. Алайда қазір билік үшін таласатын кезең емес. Сондықтан топ жарушылардың бірі жолдан кетуі керек. Әйтсе де журналистер сауалына жауап бере келіп, тосын қадамның өзге себептерін де атады. Яғни қаражатқа байланысты аяқ астынан туындаған қиындықтар. Үміткерлер тізімінде Қазақстан президентінен басқа лайық бәсекелестердің болмауы. Ал қаражатпен көмек беретін қолдаушыларыңыз кім еді дегенге Жақсыбай әбі шулы өзім кезінде жаттықтырушы болғандықтан спортшылар демеу көрсетуі тиіс еді деп күмілжіді. Жалпы президент сайлауы сияқты жауапты адамға үміткердің қаражатсыз қолдаусыз келмеуі керек қой деді. Бір қызығы оның пайымдаулары өзісіне кері келіп жатты. Тағы бір таңданарлығы кезінде үйсіздер қоғамын басқарып белгілі топқа танылған Бәзілбаев мырза кейбір жерлерде сайлаушылармен кездесу өткізіп азды көпті дауыс жинап үлгерген екен. Әлеуметтік жағдайымыз төмендегеннен кейін осы кісіге келдік. Жағдайымызды түсінді, сол да бізге рахмет деді. Хоть бізге жылы сөйледі, айтпетіміз сол жылы сөйлегенде адам таба алмағанымыз кезінде. Қанша қол жинап бердіңіздер? 15 мың. Ал Бәзілбаев сайлауда өз даусын Нұрсұлтан Назарбаевқа беремін деді. Президенттікке үміткер Америка елшілігінде өтетін кездесуге асыққандықтан журналистерді мазаландырған көп сауал жауапсыз қалды. Дегенмен ертеңге дейін жоғарыдағы мәлімдеме ресми болмағандықтан шешімімді өзгертуім де әбден мүмкін деп ескертті ол. Осындай үміткерлермен кездесуден кейін кандидаттарға тек мемлекеттік тіл сынағы аздық ететініне көз жетеді. Бибігүл Жексенбаева, Николай Кишенин, хабар агенттігі.